Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі сіздерді ақпараттандырып өтетін тақырыбымыз бұл балаларды профилактикалық қарап тексеру нәтижесінде балалардың денсаулық тобын анықтау. Балаларды профилактикалық қарап тексеруден кейін педиатр дәрігері, жалпы тәжірибе дәрігері, терапевт дәрігері кешенді бағалау жүргізеді. Және де балалардың физикалық дамуын, жүке психикалық дамуын бағалай отыра денсаулық тобы анықталады. Денсаулық тобы бұл 5 топқа бөлінеді. Бірінші топ бұл дені сау балалар. Екінші топ бұл функционалдық ауытқуы бар, өткір және де созылмалы дерттерге қарсылығы төмен, тәуелді фактордағы дені сау балалар бұл екінші топқа жатады. Үшінші топ бұл компенсация жағдайындағы созылмалы дерттермен ауыратын балалар, бірақ ол балалардың ағзасындағы функционалдық қызметтері, яғни мүмкіндіктері сақталған балалар. Төртінші топ субкомпенсация жағдайындағы созылмалы дерттермен ауыратын балалар, ағзаның функционалдық мүмкіндігі төмендеген балалар осы төртінші топқа жатады. Бесінші топ бұл субкомпенсация сатысындағы созылмалы дертпен ауыратын балалар, және де бұл балалардың ағзасының функционалдық мүмкіндігі едәуір төмендеген балалар осы бесінші топқа жатады. Үшінші, төртінші, бесінші топтағы балалар, бұл балалар динамикалық бақылауда болуы қажет, және де оңалтылуға тиісті.